Бүгін қала әкімі Марат Тасмағанбетов қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығында Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің үйлеріне барып құттықтады. Отты жылдарда бастан өткерген қариялармен әңгімелесіп сыйлықтар табыс етті. Василий Макиенко 1943 жылы 17 жасында соғыс даласына аттанған. Жерлесіміз 44-ші батыс атқыштар полкында, 3-ші Беларусь майданда жауға шапты. Аталмыш елді азат ету үшін күресіп, женісті Кёнигсберг түбінде қарсалды. Төсінде медальдары жарқыраған ардагер соғыс аяқталғаннан кейін 5 жыл десантшы болып қызмет етті. Тіпті үздік парашютшы төсбелгісімен марапатталған. Нашем отделении, в котором я служил. Мен қызмет еткен бөлімшеге Белоруссияға 250 бас қарамалды айдап алып бару бұйрығы келді. Біз 2,5 ай жаяу жүріп бардық. Ол сәт әлі есімде. Елге оралғаннан кейін құрылыс саласында еңбек еттім. Қазір Петропавл қаласындағы троллейбустар жүретін сымдарды да біз орнаттық. Тың игеру кезінде де біраз тер төктік. Зейнетке 1991 жылы бірақ кеттім. Бүгін 90-ды алқымдаған ардагерді қала әкімі Марат Тасмағанбетов қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығында құттықтап сыйлық табыс етті. Қала әкімі Марат Тасмағанбетов тағы бір Ұлы Отан соғысының ардагері Қабин Мұрзағұловтың үйіне де бас соқты. Бүгінде қария 7 баладан 9 немере және 4 шөбере сүйіп отыр. Ал Марияма жаймен отауласқандарына 65 жыл толған. Отбасыңызға амандық, бақыт тілейміз. Денсаулықтарыңыз арқасында мықты болсын. Әділеп, арнайы сізге келіп отырмыз. Сондықтан осылай жақсы қызықтаныш бола берсін. Қабин Мұрзағұлов әскер қатарына 1942 жылы шақыртылған. 555-ші атқыштар, 14-ші артиллериялық полктар құрамында болған. Ұлы жеңіс жолында ақсақал Берлинге дейін жеткен. Төсінде медальдары жарқырап 90-ның төріне шыққан Қабин ата Сұрапыл соғыста 2 мәрте жараланған. Немістер наступать етіп мотовая атқанда ротная мина. Бір өзбек екеуміз окопта жатқанбыз, басымызды қырып. Сол мен келіп өзбектің мынадан басын алып кетті. Маған мына жерге әлі бір осколк мына жерде. Осколк дейді. Командир орудиені команда беріп тұрмын, бинокль былай ұстап. Сол қарап бүйтіп тұрғанда мынау сақталып кетті. Мұнда деген жоқ айтамын мынаға деп. Соғыстан 1947 жылы оралған қарт майдангер Нива деген совхозда қара жұмысқа араласқан. Кейін 1983 жылы зенитке шығып, қазір немере шөберелерін бағып отыр. Риат Шони, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.